Аймақта ойын-сауық орталықтарының жұмысы тоқтағанымен азық-түлік дүкендері жұмыс істеп тұр. Әріптесім Қозы Көрпеш Жасаралы дәл қазір тікелей байланыста тұр. Қозы Көрпеш, сіз эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн студия. Бүгін облыс орталығы қалыпты тіршілікке орала бастады. Төтенше жағдай кезіндегі аумақтық коменданттың бұйрығына сәйкес азық-түлік дүкендері мен дәріханалар таңғы 9-дан жұмысын бастады. Талапқа сәйкес олар кешкі 6-ға дейін жұмыс істей алады. Бүгін облыс орталығындағы бірқатар ірі сауда орындарының азық-түлік сататын бөлігі ашылды. Әдеттегідей тұрғындар саудасын жасап кетіп жатыр. Almakta komendantın 6 қаңтардағы 3-ші бұйрығына сәйкес, осы Арай-Сити мол сауда ойын-сауық орталығы өз қызметін тоқтатып отыр. Бірақ та 1-ші қабатымызда орналасқан халыққа аса қажетті азық-түлік дүкені таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін халыққа қызметін көрсетуде. Келушілердің қолайлы сауда жасауына бар жағдайды жасап отырмыз. Оған байланысты біз осы ғимараттың айналасына күзетшілерді көбейттік. Айта кетейік, жаппай тәртіпсіздіктен соң тұрғындар тарапынан азық-түлікке байланысты біршама сауалдар туындаған. Себебі бұл күндері көтерме сауда орындары жұмысын тоқтатып, дүкендер қолда бар азық-түлікті ғана сатты. Бұл жөнінде жаңа ғана жауаптылардан сұрап білдік. Олар аймақта азық-түлік қоры жеткілікті деп отыр. Бізде қазір тұрақтандыру қорында бірінші айта кететін болсақ, 1421 тонны, яғни 502 миллион теңгеге тұрақтандыру қорында біздің азық-түлік өнімдері бар. Біз қазіргі таңда енді сіздің төтенше жағдайға байланысты 19 қаңтарға дейін бізде азық-түлік тапшылығы болмайды деп айта аламын. Себебі бізде қазір тұрақтандыру қорында өзіміздің белгіленген тоннада көкөністеріміз, яғни жаңағы тауарларымыз кәсіпкерлерде бар және өзіміздің тұрақтандыру қорында да жеткілікті. Еске сала кетейік, аумақтық коменданттың бұйрығына сәйкес әзірге ойын-сауық орталықтары, мейрамхана мен кафе барлар, монша мен спорттық ұйымдар жұмысын тоқтатып тұр. Сондай-ақ аймақ бойынша алкогольдік өнімдердің сатылуына қатаң тыйым салынды. Студия, әзірге менде бар ақпарат осы. Рахмет, Қозы.